Июль-сентябрь айда асықсағы Николай Катановтың адының Шерсуғы үйгірінжі музейді асқыс аймағының бұғдар қызы көзіді көрікжілердің қайынына сығарылған. Ол аймақтағы маторларға мында түрен өскен, шуртан пызы істінген шөйіні тыңша операциясында тынарын персалған ол иренерге шарыдылған. Аны проект хостра презентация оңдайының темніп саларға шарат салғанар. Пос көзінің музей тоғынжалары полғанның арлы искірігілер шып, оларның сомнарын аймақ оңдай жатап көзідіге сығарғанар. Сығам алжыларға ұлық экранды полған нашажының ұмазын көріп баларға шарир. Ұлық ашырға сауларының саны қозылыплы отырша. Махашылар Шерсу бұсты арачылып, ненацизмның тоғыр шалазып, амды хажын ғада тарханға кірпарғанар. Музей тоғынжалары презентация қоза шынды идіп бастабысталар. Анда кезек шаларының палғалыстық неманолар хайралалар. Сағам көрікжілерінің қайыне шары шашыран ұқтың үскелген шақаяқ экспозиция сығарылған. Ана асқы саймағының өткен шұртық жазы волонтер Наталья Салтамакова сыйлап берген. Анда пар мында Роза. Роза еділген Тимырдың. Ол участник СВО-ның Донецк ДНР-дағы ағалған трофей, еділген Роза. И паза пар сборник. Ол Лид Васильевич Горбатов и пасға Тувинский поэтер кибельшілер СВО-ға чардылған туva и паза пыстан хакас оларға чардылған кибельстер банды хығыра чарир. Матыр Шерсуғжылары басқа шарыдылған презентация пасқа-пасқа учрежденияларды көзіділер. Музей туғынжылары шажыларына хумыртқалып шарыдығылық тоқ сапарарға олық школаларда Шерсуғна ханар көстік же уроктар перерге пегіншілер. Надежда Баргаякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.